Осыдан 23 жыл бұрын 18 ақпанда Қазақстан балаларының мейірімділік қоры бөбек құрылды. В 1938 жылы экономика ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым және техника қайраткері Кенжеғали Сағадиев дүниеге келді. В 2009 жылы Астанада тозған көлік дөңгелектерін пайдалану зауытының бірінші кезегі іске қосылды. Өңдеудің өндірістік қуаты жылына 20 000 тонна тозған дөңгелек. В 1929 жылы филология ғылымдарының докторы, Қазақстан ғылым академиясының корреспондент мүшесі Әнуар Дербісалин дүниеге келді. В 1913 жылы Фредерик Содди изотоп терминін ұсынады. Бұл химиялық элемент атомдарының бір түрі. Изотоптардың атомдық нөмірі бірдей болғанмен, массалық үлесі әртүрлі.